Баршаңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай жұмсақ болып шығатын, қонақ келгенде дастарханның сәнін келтіретін, әрі тапсырысқа жасауға болатын осындай кереметтей жұмсақ мини лепешкелердің рецептімен бөлісетін боламын. Видеоның соңына дейін көріп, менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен ыдысымызға жылы суымызды құямыз, үстінен 1 ас қасық ашытқымызды салып, үстінен 2 ас қасық шекерімізді саламыз. Барлығын жақсылап араластырып, бетін жауып көтерілгенше 10-15 минутқа қойып қоямыз. Енді алдын ала електен өткізілген ұнымыздың үстіне тұзымызды салып, жақсылап араластырамыз. Барлық қажетті заттардың тізімін және мөлшерін описание бөлімінде қалдырдым, сол жерден көрсеңіздер болады. Енді ортасын шамалы ашыңқырап, үстінен жылы сүтімізді құямыз. Сүт міндетті түрде жылы болуы қажет. Енді алдын ала дайындап қойған апарамызды құямыз. Бізде осындай болып міндетті түрде көтерілу керек. Ең соңынан сұйық майымызды құямыз. Барлығын жақсылап араластыра отырып, жұмсақтау қамыр илеп аламыз. Қамырдың арасында ешқандай да түйіршік қалып кетпейтіндей жақсылап илеп аламыз. Қамырымызды осылай илеп алғаннан кейін үстінен сұйық майымызды жақсылап астынан үстінен жағып шығатын боламыз. Екі жанынан да жақсылап сұйық майымызды жағып алып, бетін пищевой пленкамен жауып, қамырымыз көтерілгенше 1,5-2 сағат шамасында жылы жерге қойып қоямыз. Мінекей бізде 1,5 сағат уақыт өтті. 1,5 сағатта менің қамырым осындай болып көтеріліп шықты. Енді бетіндегі пленкасын алып, қамырымызды осылай бір қайырып алатын боламыз. Шамалы бетінен басып жібереміз. Енді қамырымызды барлығын 120 граммнан есептеп отырып, таразының көмегімен бөліп алатын боламыз. Осылай таразының көмегімен өлшеп отырып жасасаңыз, сізде 20 штук мини лепешкелер шығатын болады. Барлығын осылай дөңгелектеп алып, бірден осындай пергамент қағаз төселінген противнімізге салатын боламыз. Формаға орналастырған кезде осылай алшақ орналастырыңыздар. Сол кезде сіздің лепешкелеріңіз піскеннен кейін бір-біріне жабысып қалмайтын болады. Мен басында осылай салдым, кейіннен көлемі көтерілгендіктен тағы да басқа формаларға кеңінен етіп орналастырып шықтым. Егер де сізде протеин аз болатын болса, қамырыңызды міндетті түрде жартысын ғана осылай бөліп алып, пісіріп алыңыздар, одан кейін қалғанын пісіріп алатын боласыздар. Осылай 20 минутқа бетін жауып қоямыз. 20 минуттан кейін біздің қамырымыз осындай болып көтеріліп шығады. Енді осы көтерілген қамырымызды ортасынан дәл видеода етіп, ортасын айналдыра отырып, басып шығатын боламыз. Міндетті түрде лепешкелеріңіз жақсылап, лепешканың формасына келтіріп, осылай ортасын жақсылап басыңыздар. Көтеріліп кеткен кезде булочка сияқты болып қалмау керек. Міндетті түрде осылай жақсылап ортасын басып алып, кейіннен шаңғышқының көмегімен тағы да басып шығатын боламыз. Енді бір жұмыртқаның сарыуызының үстіне 1 ас қасық сүтімізді құйып, барлығын жақсылап араластырып, дайын болған қамырларымыздың үстінен жағып шығамыз. Енді күнжітпен немесе макпен әсемдеп сепсеңіздер болады. Мен шет-шетіне күнжіт септім, ал ортасына мак сеуіп әсемдедім. Қалаңызша басқаша да әсемдей берсеңіздер болады. Дайын болған қамырларымызды 180-200 градус қызып тұрған пеште 20-25 минут шамасында қызарғанша пісіріп аламыз. Мінекей біздің лепешкаларымыз қызарып, әдемі болып пісіп шықты. Енді осы пісіп шыққан лепешкаларымызды бірден бетін майлықпен, орамал сүлгімен жауып қойыңыздар. Сол кезде лепешкалар бұдан да жақсы жұмсақ болып шығатын болады. Сіздерге видео рецепт ұнады деген ойдамын. Сіздермен болған арайлым. Баршаңызға рахмет.